Бүгін таңға жуық Астана опера әлемдік турнеден оралды. Ақыштың Карнеги холында, Канадада, Париждің Бастилия операсында, Бельгияда, Нидерландының Дедулин залында өнер көрсеткен театр ұжымы шетелдік көрермендердің жүрегін бірден жаулап алды. Концерттік бағдарлама әр мемлекет көрермендерінің талғамын қатаң ескере отырып дайындалды. Қазақтың ұлттық әндері мен әуендері Еркеғали Рахмадиев, Ахмет Жұбанов, Латиф Хамиди, Мұхан Төлебаев, Төлеген Мұхамеджановтың композициялары қойылды. Жалпы шын айтқанда біздің мақсатымыз тек қана орындалған жоқ, ол аса түсті. Біз соншама бізді жылы қарсы алып, соншама қошемет етеді деп біз ойламадық. Сонымен бірге шын айтқанда олар дәл осындай деңгейде біздің оркестріміз, біздің хорымыз, әншілеріміз бар екенін олар ойлаған жоқ.